Құрметті ағайын, туыс, құда, жекжат, нағашы бауырлар, әпке, жезделер, қарындас, күйеу балалар, дос жаран, әріптестер мен көршілер, сіздерді қос той, ұлымыз Саламат пен келініміз Мадинаның және Самат пен Динараның үйлену тойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2023 жылдың қыркүйек айының 14 жұлдызында сағат 17.00-де беташар, сағат 18.00-де үлкен той басталады. Мекен жайымыз: станция Маңғышлақ, Қазына мейрамханасы. Той иелері: Қуан, Сәуле, Абыл, Қарлығаш. Келіңіздер, қуанышымыздың қадірлі де қадірменді қонағы болыңыздар.